Бельгияның Брюссель қаласында медицина қызметкерлері ереуілге шықты. Жиналғандар денсаулық сақтау саласына көңілдері толмай, жергілікті биліктің жұмысына наразы. Коронавирус пандемиясы кезінде төмен жалақы, қорғану құралдары мен дәрі-дәрмектің жетіспеушілігі жағдайды одан бетер ушықтырып отыр дейді олар. Елде індетті анықтайтын тест тапшылығы да бар. Ереуіл ұйымдастырушылардың айтуынша, коронавирус пандемиясы медицинаның осал тұсын көрсетті. Айта кетейік, шілде айының ортасынан бері аймақта тіркелген науқастар саны күрт өсе бастады. Бүгінде бір тәулікте 900-ден астам адамға COVID-19 диагнозы қойылуда. Ал пандемия басталғалы бұл кеселден 9000-нан астам адам көз жұмды. Брюссельге жалақымыздың көтерілуін және жұмысымызға құрметпен қарауды талап ету үшін келдік. Жалақымыз 1994 жылдан бері өзгерген жоқ.